әлемдегі бірде бір елде жоқ тек бізде ғана бар деп мақтанатын ассамблеямызды білесіздер ғой сәуірдің соңында сол ассамблеяның 32 екінші сессиясында ұлт құру процесін бастау ұсынылды парламент депутаттары бұл ұсыныс бойынша заң шығарамыз деп дайын отыр иә yeah, атының өзі ерсілеу естіліп құлаққа түрпідей тиетін ұлт құру, ұлт -құру немесе ұлттың құруы дегенде естіледі сөйтсек бұл орысша нац ағылшынша nation building деген терминді тікелей тәржімалай салғанның салдар екен жә атауын қоя бер егер бұл ұсыныс орындалса төлқұжатта ұлты жазылмауы мүмкін яғни ұлт құру ұлтқа бөлмей, бір бірімізді бөлінбей этносқа бөлінбей бір ұлт қазақстандық болсын қазақ болсын дегенмен бір ұлтты құру яғни бірегейлік ал одан кейін мысалы біз депутаттар болып соны мүмкін саяси тұрғыдан яғни құжат тұрғыдан заңнама тұрғыдан соны қарастырайын деп отырмыз мүмкін болашақта ә, біздің құжаттарымызда яғни ә, төл құжаттарымызда ә, бізде ә, ұлт яғни ә, нация национальность дегенді мүмкін жазбаймыз қазақшасы судай мәжіліс депутаты максим рожин болса осыдан екі жыл бұрын орыс болып жүріп ақ туған жерімді құрметтесем рұқсат шығар біз жаратушының берген ұлтымен патриотизмді шатастырған секілдіміз дегені бар бұл ұсынысты қолдамаған болатын оны бос әурешілік деп айтқан өзгеріс болмайды қазақ тілін білмейтіндер қазақша сөйлеп кетпейді жемқорлар жойылып кетпейді экономика қарқынды дамып кетпейді теңге бағамы доллармен тең болып кетпейді солай ма ал олай болса популизмді ал олай болса популизмді ысырып тастап елге пайдалы ұсыныс жасайық әлеуметтік желіде белсенділердің пікірі екіге жарылды мәжілісмен самат нұртаза әзіл аралас шынын жазып владимир ким александр машкеевич алексей цойдың бәрі қазақ деп жазылады несіне қарсы шығып жатырсыздар жақсы меспедесе ұстаз астанадағы мектеп директоры аятжан ахметжан сан ғасырлық тарихы бар қазақ ұлты әлі құрылмаған ба деп сынады ал саясаттанушы қазыбек майгелдинов кеңестік құрамда болғандардың ішіндегі қырғыз елінен басқасында ыстан қосымшасы бар қырғыздардан үлгі алайық стан дегенді жояйық деді ел тарихында қазақ хандығы тіпті кешегі кеңес кезеңінің өзінде қазақ кср деген атаумен белгілі болған бүгінгі тәуелсіз мемлекетіміздің атауы ресми түрде қазақ республикасы ал бейресми қазақия болғаны дұрыс сияқты ұлт құру идеясына қайта оралсақ президент үкіметке бұл процесті жіті зерделеуді тапсырды әзірге үш нұсқа бар ол барлық қазақстан азаматының төлқұжатында қазақстандық деп жазу қазақ деп жазу немесе ұлтын мүлде көрсетпеу жазбау ал сіз қалай ойлайсыз дәл осы видеоның астына пікір жазыңыз таратыңыз және де сұрауы бар ютуб каналына жазылыңыз